Ал коммуналдық қызметтер үшін 15 мың тенге төлем кімдерге берілетіндігі белгілі болды. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес карантин кезінде коммуналдық қызметтерді жеткізушілердің шығындарын өтеу ережесіне өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Нақтырақ мүгедектер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері және осы санатқа теңестірілген адамдар, сондай-ақ көп балалы отбасылар мен мүгедек балалары бар жанұялар, ең төменгі зейнетақы алатын зейнеткерлер, мемлекеттік және қоғамдық міндеттер мен әскери қызметті орындау кезінде адам өмірі мен құқық тәртібін қорғау уақытында қаза тапқан адамдардың отбасыларына атаулы әлеуметтік көмек алатын азаматтардың коммуналдық төлемі өтеледі. Бұдан басқа коммуналдық қызметтерді өтеу бойынша төлемдерді жергілікті бюджеттен орындаған жағдайда әкімдіктерге оны алушылардың санатын өтеу шарттары мен тәртібін анықтау бойынша мүмкіндік берілді.